Барлықтарыңа сәлем, әлем. Сіздермен бүгін мен зап, керек нәрсеңді тап дейсің ғой, короче. Ал ендеше біз бүгінгі видеороликта топ 10 ойын жайлы айтатын боламыз. Егер де дайын болсаңыздар, шайларыңызды дайындап, ойларыңызды пайымдап, отырсаңдаршы жайлап. Ендеше біз кеттік. Let's go. Достар, алдыңғы видеолардан үздік комментарий. Егер де сіздерде видеоға шыққыларыңыз келсе, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Біз енді точно кеттік. 10-ші орында бізде Hungry Shark Evolution. Аш акуланың басқаратын қызықты экшн ойыны. Міндет өз жолындағы бәрін жалмау дегенмен абай болыңыз. Сіз ғана емес, сізді де аулайды. Жалықтырмас үшін әзірлеушілер бірегей қабілеттері бар 20-дан астам түрлі акулалар ұсынды. 9-ші орын. Атаңызға айналған Fallout франшизасы негізделген мобильді ойын. Ойыншылар посттактикалық әлемді адамдар үшін жалғыз құтқару болатын баспана салу және басқару керек. Бөлмелерді реттеңіз, ресурстарды таратыңыз, тұрғындардың қажеттіліктерін қанағаттандырыңыз және оларды қуантыңыз. 8-ші орын. Shadow Fight 3 ресейлік Neki әзірлеушісінің танымал жекпе-жек ойыны. Сериалда алғаш рет жауынгерлер силуэт ретінде емес, шынайы үш өлшемді кейіпкерлер ретінде бейнеленген. Оқиға барысында ойыншылар бір-бірінен ұрыс стилі мен бастапқы сипаттамалар бойынша ерекшеленетін бірнеше францизияға өзгертеді. Сосын бұл ойында анау-мынау телефон көтере бермейді. Сол себепті ойынға кірместен бұрын өз телефоныңды тексеріп ал. Әйтпесе. 7-ші орын. SimCity Bowl дейді. Өзіңізді қала әкімінің рөліне сынап көріңіз. Нақты өмірлік жағдайларды шешіп, халықтың әл-ауқатын қамқорлық жасаңыз. Ойын Android жүйесінде барлық қаланы жоспарлау тренажерлар арасында жүктеулер бойынша 4-ші орында. Шығарылғаннан бері ол 100 миллионнан астам рет ойнатылды. 6-ші орында Real Ranking 3 Google Play және App Store дүкендерінде ең көп жүктелген жарыстардың бірі. Онда Mercedes-Benz, Lamborghini және Bugatti сияқты 42 өндіруші 400-ден астам лицензиясы бар автокөліктер бар. Көліктеріңізде уақытында техникалық қызмет көрсетуді ұмытпаңыз, сонда олар жарыс кезінде сізді қалдырмайды. 5-ші орын Sonic Dash көк кірпі туралы ойын. Серияның басқа бөліктерінің айырмашылығы Sonic автоматты түрде қозғалады және ойыншы өз әрекеттерін басқарады, сақиналарды жинайды және кедергілерді болдырмайды. Жиналған ресурстарды қуаттандыру құралдарын сатып алуға пайдалануға болады. 4-ші орын Candy Crush Saga сәйкестік 3 жұмбақ ойыны. Пайдаланушылар бірдей түсті кемінде 3 элементті тұратын жолды немесе бағанды жасау үшін компьютерді қайта реттеуі керек. Ойынның ай сайынғы аудиториясы 200 миллион адамнан асады, ал серияның барлық бөліктерін жүктеп алу саны 3-4 миллиард асады. 3-ші орын Angry Birds 2 атаңызға айналған Angry Birds ойынның жалғасы. Онда сіз жасыл шошқаларды күресетін құстардың көмегімен жоюыңыз керек. 2-ші бөлім оның жақсарылған графикасы мен ойластырылған ойын ойнауы үшін көптеген оң пікірлер алды. Бұл тарихтан ең танымал мобильді ойындардың бірі. 2-ші орын Minecraft барлық уақыттағы басты ойындардың бірі. Бұл әрекеттердің толық еркіндік мен сюжеттің жоқтығының арасында өзінің шығармашылығын көрсетуге мүмкіндік береді. Сатып алу алдында ойынды тірі қалу режимінде тегін көріңіз. Сынақ мерзімін ұзақтығы сіз пайдаланып жатқан құрылғыға байланысты. 1-ші орын Subway Surfers 4 миллиард жүктеп алынған ең танымал мобильді ойын. Сіз жол бойында полицейлерден қашып бара жатқан граффити суретшісін басқарасыз. Кедергілермен соқтығысқан кезде ойын тоқтайды. Әр 3 апта сайын ол жарыс өтетін қаланы өзгертетін жаңартумен бірге шығады. Егер де сіздерге осы ойындардың тым құрғанда біреуі ұнаса, каналға тіркеліп лайк бас. Сосын коммент жазуды ұмытпа. Мен барлық комментке лайк басып жауап беруге тырысамын. Сіздермен болған мен Зап. Сау болыңыздар.